бәріңізге ассалаумағалейкум сіз балды жиі тұтынасыз ба дәл қазір комментарийге жаза кетіңіз балдың бүгін сіздерге 12 емді қасиетін айтатын боламыз бал тек тағам ғана емес адам денсаулығына пайдалы дәрі саналады бұл өнімнің құнарлығына әйгілі математик ғалым пифагор өз естеліктерінде менің ұзақ өмір сүргенім балдың құдіреті деп тамсанса философ демокритте өзінің бір ғасырлық ғұмырының өлшемін бал өнімімен байланыстырған балдың ең алғашы пайдасы безеуде емдейді бал маскасы беттегі дақтармен безеуден арылуға көмектеседі оны дайындау үшін бір ас балмен, бал мен бір шай қасық зайтын майын жақсыла барластыру керек оны бетке жағып 20 минуттан кейін жылысу мен шайыңыз бал теріні тазартады және сергітеді гастро эзофагиальды рефлекс ауруы бұл өңешке асқазан сөлінің кері лақтырылуынан болатын созылмалы ауру бал асқазандағы қышқылдық деңгейін қалыпқа келтіреді өңештің шырышты қабатын артып, қалпына келтіру үшін бір шай қасықтан 5 мл балды күніне егірет тамақтанудан бір сағат бұрын жеңіз үшінші стоматитті емдеу бал ұсақ қабынуды жеңуге көмектеседі және стоматит белгілерін жеңілдетеді мақтаны сулап онымен ауыздағы жараны сүртіңіз содан кейін құрғақ матаға бал жағып оны ауыздағы жараға басыңыз бұл процедураны күніне бірнеше рет қайталаңыз 4-ші жөтелді емдеу 200 г грамм жылы суға жарты шай қасық кофе мен екі жарым шай қасық бал араластырыңыз күніне 3 рет ішіңіз бұл өңеш қабынуын басады ал кофеин болса бронхты кеңейтіп тыныс алуды жеңілдетеді экзема мен себореялық дерматитті емдеу экзема терінің кедір бұдыр қызаруы қышуы және табиғи түрде қан кетуіне себеп болады себореялық дерматит кезінде дәл осы белгілер бет пен баста пайда болады тері қышымасына ара ұясын өңделген спиртке жеті күн шылап сегіз күннен бастап қышымаға бірнеше рет жағады алтыншы тұмауды емдейді бал сонымен қатар тұмаудың белгілерін жоюға көмектеседі егер сізде тұмау болса әр 3 сағат сайын бір асқасық бал жеп отырыңыз бал шайы вирустармен күресуге көмектеседі және иммун жүйесін нығайтады жетінші пайдасы ұйқысыздықты емдеу бір кесе сүтке бір асқасық қасық бал аралыстырыңыз. дәміне қарай ваниль немесе даршын қосуға болады сүтте мелатанин мен триптофан бар ол седативті қасеттерге е, және ұйқыны қалпына келтіреді бал инсулин өндірісін ынталандырады бұл триптофанның миға тез жетуіне көмектеседі 8ші жараны емдеу кесілген немесе тырналған жерге бал таңғышын байлаңыз бал жараға вирус бактерия түсуіне жол бермейді бал бактерияға қарсы қасиетке ие бұл протеин аралардың иммун жүйесінің бөлігі сондықтан бал бактерияларды қорғатады және жояды тоғызыншы геморройды емдеу бір шай қасық балдан елу миллилитр зәйтүн майынан және елу грамм балауыздан жақпа жасаңыз оны дәкемен орып күніне екі рет ауырған жерге басыңыз бұл ауырсыну қан кету және тітіргену процестерін азайтады оныншы ұшықты емдеу ұшықты емдеу үшін оған күніне төрт рет бал жағылған матаны басып таңу керек он бірінші жарылған ерінді емдеу балды ерінге скраб ретінде қолданыңыз ол жарынған ерінді жұмсартады және алғалдандырады. жаттығудан кейін қалпына келтіру бал жаттығудан кейін қандағы қан теңгейін қалпына келтіреді егер сіз жаттығу кезінде бал жесеңіз бұл сіздің спорттағы көрсеткіштеріңізді жақсартады ал сіз бал өнімін тұтынасыз ба төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мақты болсын